армысыздар, жайлауында жылқы жайлаған, қазанында қазық айнаған қазақ елі. Эфирде тобылтын сабағдарламасы, біз өз жұмысымызды бастаймыз, сіздердің көңілдеріңізді көтеру үшін қызмет қылатын боламыз. Бүгін эфир тізгінінде мен Рахат Сейтхан және менің әріптесім Анастасия Серикова. Сәлеметсіз бе, құрметті достар, здравствуйте, дорогие друзья. Мы, как всегда, с Рахатом в эфире. Сегодня замечательный день, несмотря на то, что утром, конечно, было ощущение сильного мороза. Вот, но, как говорится, не важно, какая погода, важно, что у вас внутри. Я сегодня встала с таким настроем, что день будет удачным, замечательным и позитивным. Поэтому посылаем вам с Рахатом лучики добра, позитива, ловите их, заряжайтесь и поднимайте себе настроение. Я көңілге әрдайым жылы болу керек, қаншалықты ауа райына байланысты емес. Әрине, бүгін таңата, мысалы, түске дейін, мысалы, қазірде түс уақыты аяз болып жатыр, сондықтан да құрметті көрермендер, жылы киініп жүріңіздер, күн салқын, қазір аурулардың қозатын уақыты, әртүрлі аурулар болады. Аурудан бірін ең алдымен бізге келіп жеткен қоңырауымыз бар екен, соны естейік. Саламатсыз ба, тыңдап тұрмыз. Добрый день. Здравствуйте. Здравствуйте. Рады вас слышать. Добрым днем. Анастасия, Рахат, вас приветствует Качар. Рады вас слышать. Такие дни радостные. Вы такие счастливые, улыбаетесь в предзнаменовании дальнейших таких действий предновогодних. Вот, это очень хорошо. Ну, что я хочу сказать? Скоро Новый год. Настроение, конечно, очень хорошее. Вот. И хочется, чтобы у вас оно было хорошее не только перед Новым годом и Новый год, а чтобы весь год и всегда было хорошее настроение. И чтобы вся ваша команда большая всегда была на позитиве, чтобы все самое хорошее, самое лучшее к вам приходило. Вот такое вот. И немножечко так скажу вам. Нам холодно не только от погоды, от снега и дождика сырого. Мы замерзаем, проживая годы, не понимая важности простой. Ни в деньгах счастья, чине или власти. Им дела нет, здоров ты и простужен. Простое человеческое счастье, когда есть те, кому ты очень нужен. Кто ждет тебя, глядя в окошко, и без притворства сердцем обнимает. Не страшно, если в доме хлеба нет. Страшнее, когда любви там не бывает. Любите тех, кто просто рядом, кто не посмеет изменить, кто обнимает теплым взглядом и просто помогает жить. Вот мои хорошие, вот так вот следуйте. Только так, чтобы только самое хорошее к вам шло. И с наступающим Новым годом вас всех и всех своих знакомых, и весь народ казахстанский, чтобы только мир у нас, был, и дружба международная, чтобы никто не смог разрушить наши связи и наши вот это, что мы рука об руку все идем, все казахстанцы, невзирая на национальность, на цвет кожи. Это же такое счастье. Только в Казахстане такая мирная страна. Дай Бог, чтобы никто ее не испортил. Спасибо вам большое. Вам тоже спасибо большое. Хорошо сказано про человеческое счастье, что оно на самом деле, вот, когда близкие рядом, да, когда мы проводим с ними время. Вот как раз-таки Новый год – это та пора, когда и нужно проводить с близкими свое время. Арине, жақындардың көз қуанышынан, әрдайым көңілінен артық ештеме жоқ. Мысалы, бір қызықты әңгіме айтып берейін. Бір күні бір қожанасыр іздеп жүр екен дейді, бір нәрсені үйінің сыртына шығып, ол кезде күйгіземен... Через вашу программу. Давайте, передавайте. Ну вот, я ей передаю привет, чтобы здоровье, чтобы она жила хорошо, чтобы у нее достаток был, и чтобы здоровье самое главное было, а остальное все приложится. Вот. Так что вам и вам всем того же желаю. Вам тоже большое спасибо, крепкого здоровья и, конечно, от чистого сердца вас благодарим за то, что вы всегда рассказываете нам что-то интересное, делитесь такими стихотворениями, да, которые с глубоким смыслом, вот, и посылаете нам всегда так лучики добра, как я люблю говорить.
Спасибо вам. Осылай хабарласып, біздің қазжағдайымызды біліп, өзіңіздің жылы лебіздеріңізді білдіргеніңізге көптен-көп рахмет. Бақыт деген осы емес пе, біз үшін. Жаңағы сөзімді жалғастыра кетейін. Жаңағы қожанасы далада шөптің арасынан бір нәрсе іздеп жүр дейді. Сөйтіп қараса, бір сырттан біреу келген, өй, қожаке, не іздеп жүрсің десе, ине іздеп жүрмін дейді екен. Күн кеш батып қалған. Сол кезде айтады екен, инені қайда жоғалтып едіңіз десе, инені үйдің ішінде іздеп жүрген, күн киіз үйдің іші қараңғы болғасын сырттан іздеуге көштім деп. Міне, бұның әңгіменің нәтижесі қандай? Бақыт деген ол алыстағы дүние емес, өзіміздің қазіргі өмір сүріп жатқан сәт. Үйдің іші берекесі. Егер де көңілімізде құрметті көрермендер бақытты болғыларыңыз келсе, ол ең алдымен өздеріңізден бастау керексіздер. Мысалға, бақыт деген кейбіреулер үшін бір пәленбай дүние секілді көрінуі мүмкін, бірақ та осы бір адамның көңілі, жақындарының аман болуы, осы бір жақындарының саған қолдау білдіруі, үйдегі жаңағы айта кеткендей наным болмаса да махаббат болсын дейді, сондықтан да бір біріне деген махаббаттың болуы ол нағыз бақыттың белгісі дегіміз келеді. Осы жаңағы көрерменіміз өте орынды айтты, осындай бір жылы лебізін білдіретін, әрдайым осындай жақсы тілектер айтатын, ойға қонымды сөз қалдыратын осындай көрермендеріміз бола берсе дейміз, және де осындай көрермендердің арқасында біз де өзімізге ой түйіп, сіздермен бөлісетін боламыз, және де бөлісуге әрдайым дайынбыз дегіміз келеді. Слушай, после твоих красивых слов добавить больше нечего. Хочется только сказать, дорогие костанайцы, казахстанцы, действительно, счастье – это когда близкие рядом, когда они здоровы. Вот, проводите свое время с теми людьми, с кем действительно хочется находиться. Да? Ну и посвящайте, конечно, особенно больше времени родным, семье и маме с папой. Вот это, мне кажется, вообще очень важно на самом деле. Ну а сейчас прогноз погоды для вас. Я күндеріңіздің қалай болатын тікелей ауа райына байланысты болу мүмкін, сондықтан да келесі кезекті ауа райына береміз. Я как бы ждала плюс 30, вот на самом деле, да, как всегда, я ждала плюс 30, но нет, ну ладно, ничего страшного, если сегодня вдруг нет плюс 30, может быть, завтра будет плюс 30, но я, собственно, даже на минус 2 согласна, лишь бы не минус 30. Әрине, күн аяз болғандықтан, ол әрине, адамның көңілгені тікелей әсер етеді, аязды күні адамның кейбір жұмысқа деген талпынысы, кейде бір далаға шығып серуендеп қайтуының өзі бір мұн болады. Сондықтан да осындай аязды күндері үйде отырып, құрметті көрермендер, денсаулықтарыңызды күтіп, жақындарыңызбен уақыт өткізсеңіздер, ол әрине нұр үстіне нұр болады. Себебі ауа райы қаншалықты суық болса да, көңілдеріңіз жылы болсын. Я, кстати, хочу сказать, что у нас в Казахстане я больше всего люблю зиму алматинскую. Mm-hmm. Мне кажется, все казахстанцы любят алматинскую зиму. Она на самом деле такая теплая, мягкая, таких морозов не бывает. Но смею заметить, что вот где-нибудь в горах там, наверное, по-другому ощущается. Mm-hmm. Все-таки там холоднее гораздо. Но мы, кустанайцы, уже привыкшие к 30 градусам мороза, на самом деле нас не сломить и не испугать. В общем, надеваешь самую теплую куртку, под низ какой-нибудь свитер, ну и, конечно же, какую-нибудь хорошую обувь. Uh-huh. Вот обувь, на самом деле, имеет большое значение в зимние дни. Я недавно для себя сделала открытие, что обувь должна быть с толстой, такой плотной, большой uh-huh. платформой. Тогда, оказывается, меньше передается холод снизу. Uh-huh. Вот. А еще раньше я всегда надевала кучу носков. И знаете, ты идешь такая, куча носков, uh-huh. зимняя обувь, тебе там пальцы уже все сжались, уже там невозможно идти. Кажется, так делать нельзя, тогда еще гораздо холоднее. Должно оставаться uh-huh. место. Сильно много надевать носков нельзя. Лучше одеть там одни, но такие плотные, теплые, вот, чем трое носков, но у вас все ноги сильно сжаты, и тогда кровообращение не работает, и оказывается еще холоднее. Дней. Вот такой вот лайфхак. Поэтому слишком много носков тоже не одевайте. Это вредно и холодно. Я бұрындар бабаларымыз айтып кеткен ғой, аяқтан өткен суық бастан басқа бірақ жетеді деп. Сондықтан да әрдайым аяқ киім таңдаған кезде әсіресе өте бір қатты зейінмен барша
ықыласпен бүкіл уақытыңды бөліп аяқ киім таңдасаң да ең алдымен дұрыс аяқ киім табу ол ең алдымен адамның өз денсаулығының кепілі. Денсаулықтан артық байлық жоқ. Басты байлық денсаулық дейді ғой. Сондықтан да құрметті көрермендер, осынау біздің Қостанайдың қысы, солтүстік аймақтардың қысы қатты болады. Сондықтан да жылы киініп, әрдайым аяқтарыңызды жылыстаңыздар, былай айтқан кезде киініп, әрдайым өздеріңізді күтініп жүріңіздер. Қазір міне сөз жоғарыда айта кеттім. Қазіргі тұмаудың өршитін кезі, қазіргі әртүрлі вирустар бар, сондықтан да әрдайым денсаулықтарыңызды күтініп жүріңіздер, әртүрлі аурулардан аман болыңыздар. Сіздердің амандықтарыңыз біздің көңіліміздің кепілі, сіздердің жылы лебіздеріңіз біздің пейіліміздің шаттануының бірден бір әсері болмақ. Да, поддержу слова Рахата. Действительно, вы себя берегите в такой мороз, одевайтесь теплее. Еще, кроме того, что холодно, ходит действительно вирус, да, есть заболевания, ОРВИ, грипп, поэтому очень важно одеваться тепло, соблюдать дистанцию в общественных местах, носить маску, если вдруг вы уже почувствовали, что простыли, да, у вас першит в горле, чтобы не заражать других, стоит надеть маску, вот, и позаботиться о других людях. Ну и, конечно же, пейте витаминки, но тут тоже такая тонкая грань, когда нужно знать, какие пить витаминки, и лучше, да, там с разрешения врача. То есть лишние витамины пить нельзя, и много их тоже нельзя употреблять. Тут такая вот тонкая грань. В общем, берегите себя, следите за своим здоровьем, смотрите телеканал Костанай, программу «Тобыл Тунасын». В общем, мы с Рахатом вас всегда рады радовать. Рады радовать. Мне нравится это выражение. Я сіздердің қызметтеріңізсін. Әрдайым қызметте боламыз, себебі біздің мамандығымыз ол сіздердің көңілдеріңіздің көтерілуін, сіздердің осы теледидардан болсын, егер де бізді көріп отырып, көңілдеріңіз көтеріп, пейілдеріңіз кеңейетін болса, бұл әрине біздің жұмысымыздың ақталғаны, ісіміздің өнгені, сондықтан да біз сіздер үшін қызмет жасаймыз дегіміз келеді. Да, но сейчас самое время для того, чтобы послушать музыку. После придут наши любимые гости и начнутся самые, что ни есть, интересные и полезные беседы. Я жаңағындай көңілдеріңіз шаттануына бірден бір кепілдік, ол әрине музыка, сондықтан да келесі кезекті әуезді әуенге береміз. Thank you.
мен байланысты емесе. Ну и, конечно же, как же без наших любимых гостей? Вообще хочу отметить, что в Тобол-Тунусе всегда самые лучшие, самые интересные гости. Мы говорим о полезном и говорим, конечно же, о достижениях. Поэтому прямо сейчас Рахат расскажет, кто у нас сегодня в гостях. Я бүгінгі эфиріміздің құрметті қонақтарының бірі осы облыстық республикалық деңгейде ұлттық ойынымыз, яғни тоғызқұмалақты ұлықтап жүрген болашақ әлем чемпиондарының бірі десек болады. Айым Болатқызы, қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Көңіліңіз қалай? Көтеріңкі. Күннің аяздығы көңілдің суымауын әсер еткен жоқ па? Жоқ. Ал енді осы тоғызқұмалақ ойыны. Тоғызқұмалақ ойынын қалай бастадыңыз? Жалпы келуіне кім немесе не әсер етті? Мен тоғызқұмалақ ойынын 3-ші сыныптан бастап келе жатырмын. Тоғызқұмалақ ойынына менің қызығушылығымды оятқан, ол менің жездем болған. Жездем арқылы мен тоғызқұмалақты не екен, қалай жүру керегін үйрендім. Сосын мектепке келгеннен кейін тоғызқұмалақ үйірмесіне қатыстым. Медет Мәлікұлының арқасында мен республикалық, қалалық, облыстық орындардан жүлделі орындар алдым. Ал жалпы осы тоғызқұмалақ ойыны өте бір бастың математикалық есептерді талап етеді. Сол бойынша бастаған кезде қандай бір қиыншылықтар болған жоқ па? Немесе қанша уақытта тоғызқұмалақ ойнауды үйрендің? Тоғызқұмалақ ойыны ол қазақтың ұлттық ойыны. Оны Абай да сүйіп ойнаған. Осы Абайдың сүйіп ойнағаны, немесе қалған ақындардың сүйіп ойнағаны менің осы қызығушылығымды оятқан. Тоғызқұмалақ ол ойлауды, математиканы жақсы меңгергеннен кейін ғана түсінесің. Және ол математиканы әрі қарай арттыруға көмектеседі. Ал енді осы тоғызқұмалақ ойынын 3 жастан бастап қазір нешедесің? 12-де сонда бір 9 жылдың көлемінде айналысып келе жатсың, иә? Ал жеткен жетістіктерін айта кетсең, міне мына жерде бағдарламамыздың төрінде жарқылдап өзінің жетістіктерін тұр. Сан түрлі көзін жауналар, медальдар тұр былай айтқанда. Сол туралы айта кетсең жалпы. Мына грамотаны мен осы 21 жасқа дейін ойнаған командалық чемпионаттан 3-ші орын алдым. Мынада мен Алматы қаласынан 11 жасқа дейінгі қыздар арасында 1-ші орын алдым. Міне, осының медалі осы. Және ана бір шетте тұрған грамота, ол 2022-ші үздік спортсмендардың грамоталары, медальдары. Сонда топ үшінен үздік боп шығу қаншалықты қиынға түсті? Бәсекелестік деңгейі қандай сайысты? Қиын болды. Бірақ ұтуға болады. Сонда сендер әртүрлі жасөспірімдер, яғни 21 жасқа дейінгі балалармен, жасөспірімдермен сайысасыңдар, иә? Иә. Ол қиын соқпай ма, мысалға 19-20 жастағы балалармен, өзінің жасы үлкен балалармен тоғызқұмалақ ойнау, бірге ой жарыстыру қаншалықты ол адамға психологиялық тұрғыда қысым болады? Ол әркімнің ойлау қабілетіне байланысты. Сосын, мынау 21 жасқа дейінгі ойнаған ойым, ол командалық болған. Сосын, командымда менің қаншама достарым болды, олар менен де күшті ойнайды. Сосын, біз осы ойларымызбен, өзіміздің күшімізбен 3-ші орын алдық 21 жасқа дейінгі. Және де осы тоғызқұмалақ ойыны адамға қаншалықты өзінің қасиеттерін, қабілеттерін ашуға мүмкіндік береді? Тоғызқұмалақ ойыны адамгершілік қасиетін ашады. Сосын ойлау қабілетін, математиканы арттырады. Сен тез жүруді, тез ойлауды үйренесің. Және дұрыс шешім қабылдауды. Немесе қателіктер болса, соны дұрыстауды үйренесің. Ал мысалға тоғызқұмалақ ойынының басқа бір, ол құмалақтармен ойналады, не жалпы? Ал басқа бір шахмат ойынынан немесе бір нарды ойынынан ерекшеліктері қандай? Анда жүрістер басқа болады. Сосын
Тоғызқұмалақта он ходқа алдыға ойлайды. Он жүріске алдыға ойлайды. Он жүріске алдыға ойлайды. Онда бір қандай бір ойдың ұшқырлығы керек қоя сол кезде. Қарсыластың он ой ойлап тұрса, сен он бір ойлап, он алдын орап кету өте бір шеберлікті талап етіледі, жалпы. Ал жалпы өзің тоғызқұмалақ ойында қаншалықты тұрғыда дайындаласыңдар? Аптасына бір рет, екі рет, немесе қандай жүйе бойынша? Аптасына 5 күн. Аптасына 5 күн дайындаласыңдар, иә? Сабаққа дейін. Сабаққа дейін. Ал осы сайыстарға барардың алдында дайындық барысы қалай өтеді? Біз кешке дайындаламыз. Сосын кішкене түнге қарай түсте дайындаламыз. Ал осы әртүрлі республикалық сайыстарға қатыстың, республикалық осы сен қатарлы жастардың деңгейлері қалай? Олар да күшті мұқты ойнайды. Мұқты ойнай ма? Иә. Ойлану керек. Ал жалпы ең алғашқы сайысың есіңде ме? Қатысқан республикалық деңгейде? Иә. Сол туралы айта кетсең. Мен Алматы қаласына бардым. Сол Алматы қаласынан бірінші орын алдым. Ең алғашқы сайысында бірінші орынға ие болдың, иә? Өте керемет. Ал жалпы сол кезде әсерің қандай болды көңіл күйіңнің? Мен өте қатты қуандым. Себебі менің құрбыларым, олар қаншама жылдан бері алармаған, ал мен бірінші рет қатысып, бірінші рет орын алғаннан кейін өте қатты қуанып кеткен. Ал осы енді бір мынау жетістіктерің көп. Бір мінекей ауыз толтырып айтарлықтай бар, иә? Болашақта бір қандай тағы мақсаттарым бар? Тоғызқұмалақ ойынынан ойнайтын. Спорт. Мен әлем чемпионы болғым келеді. Спорт шебері болғым келеді. Бірақ қазір мен спорт шеберіне үміткермін. Спорт шеберіне үміткерсің, иә? Яғни оны екінің бірі ала бермейді, иә? Республикалық деңгейде топ жарған үздіктер ғана осындай бір атаққа ие болады, иә? Ал ендігі спорт шебері атағын алу үшін қандай бір дайындықтар, немесе қандай бір жаттығулар деген талпыныс жасап жатсыңдар? Әртүрлі ойын бастамаларды жаттап, оларды жүріп, және басқа мықты, менен де мықты ойнайтын ойыншылардың ойындарын қарап, қателіктерін түзетіп, солай. Ал жалпы осы тоғызқұмалақ ойынның жүйесі қандай? Мысалы, сендер жаңа ойын бастамалар деп жатсыңдар, ол тек қана бір құмалақты алып тарата салу емес қой, оны алдыға ойлау, сол жүйе бойынша қалай жалпы ойлайсыңдар? Мысалы, тоғызқұмалақ, ат айтып тұр, тоғызқұмалақ. Значит, ол тақтада, отауда тоғызқұмалақтан болады. Мысалы, жеті отауында тоғызқұмалақ болса, ол жеті қосу тоғыз, тем болады 16. Сонда ол қарсыластың 6 деген отауына түседі. Осы математиканы дамытады. Сонда ол алдын ала ойлап, шамалы бір жаңағы айта кеткенде 10 жүрістіні алдын ала ойлап, сол бір тұздық ашып, немесе бір қарсыластың құмалақтарын алып кетуге бір байланысты өзінің ойының шұқырлығын білдіреді. Ал енді жалпы өзіне мысалға тоғыз құмалақтан бөлек қандай тағы іс-шаралармен айналысасың мектепте? Мен мектептегі жас актер үйірмесіне қатысамын. Жас актер үйірмесінде мен әртүрлі рөлдерді ойнап, мысалы жыла десе жылаймын, күл десе күлем. Сосын әртүрлі эмоцияларды шығарамын. Мен жас актер үйірмесінде өзімді бос сезініп, әртүрлі рөлдерге кіріп ойнаймын. Ұялмай. Ал осы театр қоя жалпы. Театр қойылымдарын қанша уақытта қатыстың осы театр қойылымдарына? Қанша уақыт қатысып жүрсің қазіргі таңда? 5-ші сыныптан бастап. 5-ші сыныптан бастап, иә? Ал оған келуіне не себепкер болды? Менің өзім бос сөйлеймін, және өзім ұялмайым ештемеден, сосын қатысқам. Маған ұнап қалды. Ал осы театрға қатысқан кезде эмоцияларды, мысалға күл десе күліп, жыла десе жылап, ол қаншалықты деңгейде қиын? Қиын ба жалпы? Қиын. Сол қалай мысалға көңіл күйіңді реттейсің? Мысалға бір ойнап бара жатып, бір күліп отырып жылап қалу, ол адамның қолынан мысалға өте қатты келе бермейтініз, сонымен қалай дайындаласың жалпы? Мен өзімнің сөздерімді оқып, соған айнаға қарап тұрсамын. Айнаға қарап дайындаласың, иә? Өте керемет. Ал енді осы театр саласында ары қарай өзіңді көре аласың ба? Иә. Яғни еккемен басын ұстаған суға кетпейді дейсің ғой. Мен мәңгілік бала бейнесі деген театр неге қатысқам? Қойылымға. Қойылымға. Мен Ләйлә мүгедек қызын рөлін ойнағам. Соны айтып берейін бе сізден? Айтып берейін.
Шыркынай, шыркынай дезейші. Менен басқаның бәрі де мақытты, бәрі де көңілді. Ол дүниенің бар бақытты. Ол екі мүшенің саулығында екен ғой. Көпке қиған бақыттан, өзінен зар болған қандай сонында еді. Білемін, өспеймін, құдірет ау, басқа мазағың жетпегендей. Әлі көрсетер қасыретім көппе. Оның да бір жола жоқ етіп, неге жібермейсің? Неге? Неге? Саған да керегім жоқ па? Менің қасиетсіз бейнеме, ұшалымдап, күйгін келеме. Көңіліне басқа ермек таппай, мәңгі өспейтін қыз тағдырын қызықтайын дедім бе. Айым, сүйікті рөл бар ма? Иә, маған осы рөл ұнайды, Ләйләні. Өте керемет. Я осындай ойыннан кейін жүрекке тиетін, жүректен шыққан эмоция жүрекке тиеді дейді. Осындай көңіл күйден. Енді мен сөздің шыны керек, енді жаңағы осындай бір қойылымнан кейін өз-өзіме келе алмай отырмын, сөздің шыны керек қазір өз-өзіме. Маңдайымнан тер бұрқырап, өзім бір өте бір керемет әсер қалдырдың. Өте керемет, ал енді осындай бір шеберлікке, осы жаңа көңіл күйдің құбылмалығы бір мезетте ғана құбылып кеттің. Қаншалықты дайындық керек оған? Көп. Көп? Иә. Ал енді осы театрда сендерді жол нұсқайтын апайларың немесе тәлімгерлерің бар ма? Иә. Менің апайым Сұлтанғалиева Гүлнұр. Ол мені осылай жылауды, күлуді үйреткен. Шынайы болсын, ұялмасын деп. Өте керемет. Ал енді құрметті көрермендер, біз өзіміздің бағдарламамызды шамалғана бір үзіліске беретін боламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Друзья, не переключайтесь, увидимся через несколько минут. Тоқты, шыдамдылық таңтыңыз. Бұл сіз бастаған жұмысты сәтті аяқтау үшін пайдалы болады. Барлығы бірден біз қалағандай бола бермейді. Бірақ сіз жоспарланған нәрседен бас тартпаңыз. Керемет нәтижеге сонда ғана қол жеткізесіз. Торпақ, бүгін сізде көптеген уайымдар болады. Бір уақытта бірнеше нәрсемен айналысуға тура келуі мүмкін. Кішкентай нәрселерге көп уақыт жұмсамауға тырысыңыз. Сізбен қандай да бір түрде келіспейтін адамдармен ұзақ дауласудың қажеті жоқ. Егіздер, үйде әдеттегіден көп уайым болады. Кейбір күнделікті мәселелерді шешу үшін жұмыстан алшақтап, жоспарланған істерді кейінге қалдыруға тура келуі мүмкін. Сіз мұның бәрін жасай аласыз, бірақ бұл үшін шыдамдылық пен табандылық қажет. Шаян, бизнесте бастаманы қолға алған жөн. Осылайша сіз айтарлықтай жетістікке жетесіз. Табыстың тез өсуіне уәде беретін жұмыс ұсыныстары жоққа шығарылмайды. Іс-сапарлар сәтті болады. Тиімді мәмілелер жасауға мүмкіндік туады. Арыстан, қайырлы жемісті күн. Сіздің біліміңіз бен тәжірибеңіздің арқасында сіз күрделі істерді тез жеңесіз. Соңғы уақытқа дейін үмітсіз болып көрінген бизнесте табысқа жетесіз. Сіз өзіңіздің идеяларыңыз бен жаңа таныстарды қызықтырасыз. Кез келген уақытта сенуге болатын одақтастар табасыз. Бикеш, сіз қандай жағдай болса да шешім қабылдауға және қорытынды жасауға асықпаңыз. Алғашқы әсер сөз сіздерлік қате болады. Жағдайды зерттеп, жағдайдың неге солай болғанын анықтау үшін біраз уақыт қажет. Көптеген бикештерге бұрын жинақталған тәжірибе қателіктерді болдырмауға көмектеседі. Таразы, көптеген жақсы идеялар күннің бірінші жартысына келеді. Ойлағанның бәрі бірден орындала қоймайтыны рас, бірақ сізде қолайлы сәтті күту үшін жеткілікті шыдамдылық болады. Іскерлік кездесулер жақсы өтеді. Кейбір таразылар бұрын тіл табыса алмаған адамдармен бірлескен іс-әрекеттер туралы келіседі. Сары шаян, күннің басында ойыңызды жинақтау қиын болады. Бұл уақыт маңызды істер үшін қолайлы емес. Сіз әдеттегіден әлде қайда қобалжитын боласыз және кейінірек маңызды болатын нәрсеге мүлдем назар аудармайсыз. Кейінірек жағдай жақсы жаққа өзгереді. Кәдімгі түсінік сізге оралады. Табысқа жету үшін қалай әрекет ету керектігі белгілі болады. Мерген, күн жақсы болады. Алаңдаушылық пен күрделі мәселелер әкелмейді. Сіз жұмыс тапсырмаларын тез шешесіз. Қиындықтар туындаған жағдайда дәлелденген одақтастар көмектеседі. Суқиғыш, маңызды істерді ұзақ уақытқа кейінге қалдырмаған дұрыс, өйткені олар үшін әсіресе қолайлы күннің бірінші жартысы болады. Қаржылық мәселелерді шешуде табандылық танытқан жөн. Пайдалы мәмілелер жасауға және кірісіңізді айтарлықтай арттыруға мүмкіндік аласыз.
Тәуешкім, кішігірім қиындықтар болмаса, күн жақсы өтеді. Бірақ бұл да сіздің көңіл-күйіңізді бұзады деуге болады. Сіз табандылық танытып, сіз күткеннен де көп нәрсеге қол жеткізесіз. Балықтар, күннің басталуы оңай болмайды. Сыра осы уақытта сізге бірнеше маңызды шешімдер қабылдауға тура келеді. Және кеңесетін ешкім болмайды. Бірақ сіз өте жақсы жасайсыз. Барлық қажетті ақпараттарды жинаңыз. Артықшылықтар мен кемшіліктерді өлшеңіз. Ештеңеңізді жоғалтпаңыз. Сіздің көрегендігіңіз мен тапқырлығыңыздың арқасында көпшілікті таң қалдырасыз. Ал құрметті көрермендер, осындай бір шамалған үзілістен кейін біз өз сұхбатымызды ары қарай жалғастырамыз. Ал айым енді осы театрда керемет ойнайсың, тоғызқұмалақта да керемет ойнайсың. Жалпы енді мектептегі үлгерімі қандай? Мен мектепте үздік оқушылардың бірімін. Сол сабақты беске оқып, стипендиант болдым, стипендия иегері болдым. Яғни сол мектептің бір жаңағы стипендияны егерісіне жақсы үздік оқыған үшін. Ал жалпы енді осы сүйікті пәнім бар ма өзінің сүйіп оқитын? Иә. Қандай? Математика. Математиканы енді бір тоғызқұмалақпен бірге тоғызқұмалақ ойнағаннан кейін математикадағы есептерді де шемішкедей шығатын шығарсың, иә? Иә. Ал енді қазіргі таңда мектепте тағы қандай үйірмелерге қатысасың? Вокал, иә? Вокалға қатысамын. Әншілік бойынша, иә? Иә. Оған мысалы қанша уақыт қатысып жүрсің? Оған бір жылдай. Ал мысалға ол сен өзіңнің әншілік қабілетің болғанда оны ары қарай қалай дамытудасың қазір? Ағаймен бірге әртүрлі әндер айтамын, ноталар, әртүрлі не? Ережелері бар, соларды үйренемін. Арнайы дайындықтардан өтесің, иә? Ал жалпы енді қарап отырмын, өзің мектепте үздік оқисың сабақтарды. Тоғызқұмалақтан спорт шеберіне үміткер, театрға қатысасың, әншісің. Сол барлығын алып жүру қиын емес пе? Мен ойымша қиын емес. Менің бос уақытым көп, сол бос уақытымды босқа өткізбей, тоғызқұмалаққа қатысамын, ән айтамын, театрға қатысам, сабақты да оқимын, үлгеремін барлығына. Ал жалпы достарын осы айтпай ма? Ой, мынау уақытын кетіп жатырау босқа, немесе сабақтан кейін жүр ойнап қайтайық деген секілді. Айтады? Бірақ мен уақыт табамын достарыма да. Барша, барлық жаққа үлгеруге болады, иә, жалпы? Иә, үлгеруге болады. Ал енді осы мектеп кезінде қазіргі ұстаздардың қандай көзқарасында, мысалға, барлығынан қатысып жүрсің, ұстаздардың былай айтқанда мақтанышысың, иә, мектептің мақтанышысың. Енді алдағы уақытта тағы қандай жоспарларың бар? Болашақта менің белгілі атақты болып келеді. Атақты қай салада? Барлық салада өнер көрсетіп жүрсің? Театрда да, әнде де. Барлық салада атақты болғың келеді, иә? Ал мектеп бітіргеннен кейін қандай мамандыққа түскің келеді? Ойламаппын. Әлі ойламадың, иә? Ойламаппын. Әрине осындай бір өте бір ауқымды істер атқарылып жатқан кезде қазіргі уақытта тұлғалық даму қазірден бастап жатсың, өте керемет. Барлық жастарымыз осы сендей болса, ол әрине жаман болмас деп ойлаймын. Ал енді тағы да осы бір мектепшілік, мектеп ішінде немесе мектептен тыс осы дайындықтардың арқасында сен қаншалықты деңгейде дамып жатсың қазір? Бұрын қандай едің, қазір қандайсың? Бұрын мен сахнаға шығуға қорқатын. Бірақ өзімді қинап болса да мен сахнаға шығып, сөйлеп, анық сөйлейтінмін. А қазір мен сахнаға шықсам, өзімді бос ұстаймын. Аузым сөйлеймін. Анық сөйлеймін. Анық сөйлесің, иә? Иә. Ұялмаймын. Ашық сөйлесің, иә? Ең бастысы осы сен қарап отырған көрермендерді, қарап отырған ата-аналарыңды қуантуға тырысасың, иә? Сол өзінің көрсеткен өнерінмен, иә? Ал енді жалпы мектепте немесе мектептен тыс тағы мысалға айтуға болады, мысалы әртүрлі жағдайларды айтуға болады, иә? Жаңағы өнер саласында болсын, әрдайым осы бір дамып жатсың деп айтуға болады. Ал енді тағы да бір айта кететін болсам,
осы бір салада тоғыз құмалақта болсын, жетістікке жету үшін не керек деп ойлайсын? Қорықпай. Қорықпай. Қорықпай ойнау керек. Өзінді босытау керек. Дұрыстап дайындалу керек. Ден алдымен істі бастау керек, қорықпай бастағаныз әрдайым өз жетістігін береді дейсің ғой, иә? Ал енді тағы да болашақта үлкен өмірге қадам басқаннан кейін алдағы мақсаттарың қандай? Алдағы мақсаттарым көп жетістіктерге жету, ата-анамды қуанту. Өте керемет, осындай енді бір бүгінгі бағдарламаның көз қуанышы отырсын, бұлай айтқанда өте бір жақсы үлгі болмақ, кімде сені көріп отқан көрермендерге, қатарластарына осы бір сәлем жолдап, немесе бір өзінің ізгі тілектеріңді айтсан. Бірінші айтатыным, барлығына сәлем. Мен сіздерге айтатыным, тоғызқұмалаққа қатысыңдар. Қатысыңыздар. Тоғызқұмалақ ойлау қабілетін, математиканы арттырады, және жылдам шешім қабылдауды үйретеді. Сосын сабақты дұрыс оқып, театрға қатысып, өзіңді бостап, ән айтып, солай бақытты болып жүре беріңіздер. Әрдайым енді жан-жақты болған адамды бақытты етеді ғой, иә? Иә. Ал енді осылай әрдайым күліп, бақытты болып жүре бергің келеді, осы бір бағдарламамыз төріне келгеніне көптен көп рахмет айтамын. Алдағы уақытта да енді шығармашылық табыс тілеймін, қай салада болмасын, өзісін, үздігісін, әрі қарай да енді биік белестерді бағындырып, республикалық, халықаралық деңгейде сені көретіндей болайық. Алдағы уақытта сәттілік тілейміз. Сәттілік тілеймін. Рахмет. Ал енді құрметті көрермендер, біз шамалғана кезекті үзіліске беретін боламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Но мы с вами увидимся через несколько минут. Впереди у нас еще много интересного. Сіме көктен бақытты, көңілі жаным қалдарма. Өзгенің көзде балығын, санаумен өтер күн ашылын. Таңдасаң мені сұлуым, қайғысыз өтер жай күнім. Шашып жүрем жолында. Мен болам жаным керегің, әнімді саған шырғап берем. Қайтесің жаным өзгені, қаласаң билеп берем. Yeah.
жаныңа жол біз біз Білесең, сексініп сағы тұрмыз Біле, біле, біле Қайтесің жаным өзгері сен Тоже, дорогие телезрители, я, кстати, хочу рассказать замечательную историю, как я недавно сходила в кино. Вот, сходила на премьеру, которую, мне кажется, ждал каждый абсолютно человек. Это «Аватар». Нашумевший такой фильм, да. Кстати, очень понравилось, впечатлило, не буду сильно рассказывать, но для тех, кто очень сильно ждал этот фильм, могу смело сказать, что он того стоит. Действительно, вот снято на высшем уровне эти спецэффекты. Единственное, что фильм идет 3 часа. Мясо. Да, Ишсахат. Я реально было тяжело уже сидеть, конечно, но за счет того, что фильм смотрится на одном дыхании, за счет этого, конечно, ты сидишь и ждешь там какие-то моменты, и вроде как бы можешь усидеть. Но вообще 3 часа сидя на одном месте, это, конечно, тяжело. Но здесь вот именно тот нюанс, когда фильм снят интересно, и 3 часа проходит действительно на одном дыхании. Ну, запастись терпением все равно нужно для тех, кто не усидчивый, но очень любит смотреть фильм. Имейте в виду, что фильм идет действительно 3 часа, вот, но это время пролетит у вас быстро. Ты ходил на «Аватар»? Жоқ, барған жоқым, бірақ та енді осы бірінші бөлімі неше жыл шығып еді? Первая когда часть вышла? Иә. Наверное, уже года 4 назад, 3-4. Я көптен күткен, көптен күттірген кино болды бұл жалпы. Себебі бірінші бөлімі де өте бір керемет, бір жақсы жоғары деңгейде болған фильм. Екінші бөлімінде енді бір қатты күтті десек болады, оны жасыратын жоқ. Және де өз деңгейінде, егер сен айтқандай ақтап шықса, ол әрине көрерменнің де ойынан шыққандығы белгісі, режиссерлардың жаңағы актерлік құрамының да бір жоғары деңгейде өзінің еңбектерінің ақталған. Вот сейчас вот слышишь, да, подсказывают режиссеры, что «Аватар», оказывается, первая часть вышел, когда? 13 лет назад. А мне кажется, что вот он недавно вышел, ну, может, 4, ну, 5 максимум, оказывается, 13 лет уже прошло. Но я точно знаю, что следующая часть выйдет на следующий год, по-моему, в 23-м, ну, или в 24-м году. Я бір енді жаңа айтайтын, 13 жыл бұрын шыққан фильм қазіргі таңда да өз өзектілігін қазірде оны қарауға болады. Мысалға, қазірде қарасан, ол өте бір жақсы көңіл күй сыйлайды. Мынау енді екінші бөлім шығып жатыр, өте керемет. Жаңа үшінші бөлім шығады дедің, ол да әрине көрермендер көптен күтетін фильмдердің бірі болмақ. Слушай, вопрос. Сүйікті фильм бар ма? Мен сүйікті фильмім бе? Маған көбінесе сүйікті фильмім «Қазақ хандығы», «Алмас қылыш». Сол бойынша өзіміздің тарихымызды білу, осы тарихқа көз жүгірту өте бір жаныма жақын, жүрегіме жылы тиеді. Ал сенің сүйікті фильм бар ма? О, мне их очень много. Если говорить о наших казахстанских фильмах, то это, конечно же, «Рэкетир». Он вне конкуренции всегда. «Сказ о розовом зайце». Смотрел? Это наш фильм, как ты мог. Ну, уже много лет, конечно, прошло. Вот. «Тамирис» вне конкуренции, безусловно, из наших фильмов. Вот. Ну, а так, на самом деле, у меня очень много фильмов. Ну, я всегда смотрю комедии. Комедия – это все. Әрине, комедия ол адамның көтеріңгі көңіл-күйін білдіреді, алдында сен айтқандай. Әрине, өмірімізде әртүрлі драма, мелодрама болуы мүмкін, бірақ та комедия қарау, ол әрине жақсы бір әсер қалдырады адамға. Әрдайым күліп жүру, күлкі өмірді ұзартады дейді. Әрдайым осы құрметті көрермендер, сіздер де әрдайым көңілдеріңіз көтеріңкі жүрсін, әрдайым жақындарыңызға шуақтарыңыз шашып, күндей жайнап жүр деген осындай мағынада айтылатын секілді, өзінің шуағын шашып. Егер де сен күліп жүрсең, айналаңдағы қоршаған адамдар да күліп жүреді. Сен мұнайып жүрсең, айналадағы адамдар да мұнаяды. Сондықтан да әрқайсымыз көңілді жүрсек, ол әрине әлем гүлденеді деген сөз. Ну, сейчас, мне кажется, самое время посмотреть рубрику, да? Yeah. Как раз-таки о фильмах, друзья.
жаңа кино туралы бастап кеттік, сондықтан да әріптестеріміз дайындаған Айдар бар екен. Айдарға зер салайық бір сәт. Внимание на экран. Внимание! Здесь говорят о новинках кинематографа. Чем ближе Новый год, тем больше ярких киноновинок. Для тех, кто устал от голливудских боевиков со Стейтемом в главной роли, отечественный кинематограф готов предложить экшен-боевик с казахстанским колоритом под названием «Телохранитель». По законам жанра, главный герой картины «Оскар» – бывший военный с большим боевым опытом и глубокой душевной травмой. Пытаясь оправиться после потери семьи, Оскар устраивается на работу телохранителем. Его задача – защитить дочку влиятельного бизнесмена. Ни для кого не станет сюрпризом тот факт, что эта миссия будет не из легких. Ведь на девочку объявлена охота, и только главному герою под силу уберечь ее от опасности. Фильм «Телохранитель» скоро в кинотеатрах нашей страны. А для тех, кто уже прочувствовал праздничную атмосферу, будет как раз новогодняя комедия «Тайны Санта». Главная героиня Светлана Соколова работает в крупной компании и каждый день воюет со своим боссом Максимом. На Новый год она планирует отвлечься от стресса на работе и отправиться в поездку со своим возлюбленным коллегой Стасом, отправив ему тайное письмо. Но ситуация приобретает неожиданный поворот, когда Светлана узнает, что приглашение получил кое-кто другой. Что может быть хуже, чем каждый день иметь дело с ненавистным начальником на работе, а отправиться с ним в совместное путешествие на Новый год? Попытки Светланы отвязаться от Максима не приносят желаемого результата, так что теперь наши герои обречены узнать друг друга поближе. Полным сюрпризов приключений. «Тайны Санта» появится на экранах 15 декабря. Долгожданный сиквел одного из самых ожидаемых фильмов последних лет «Аватар. Путь воды» продолжит историю противостояния людей с жителями планеты Пандоры. Главный герой Джейк Салли обзавелся любящей семьей, однако обстоятельства вынуждают их перебраться в безопасное место на тропических берегах. Его семье предстоит освоиться в непривычной среде, завоевать доверие местного племени и в конечном итоге столкнуться с ужасами предстоящей войны. Режиссер картины Джеймс Кэмерон обещает удивить зрителей возможностями современных технологий, доводящими компьютерную графику до запредельного уровня реализма. Убедиться в этом вы сможете уже 15 декабря. На этом все. С вами была Киномания. И помните, что даже кино должно радовать. Вот прямо сейчас мы как раз-таки увидели отрывок, да, из «Аватара». Конечно, спецэффекты просто шикарные. Вот что-что, вот такая фантастика, да, снимается в Америке. Это, мне кажется, прямо-таки их фишка, их изюминка. Действительно, смотришь, я все время, когда смотрю на «Аватара», думаю, как же вообще они снимали. А насколько мне известно, там все это делается на хромакее. Вот, и реальные люди, там действительно люди играют. То есть это не просто там взяли, нарисовали картинку, реальные люди играют. Просто у них такое интересное телосложение в «Аватарах», поэтому обращаешь внимание на такие вещи и задумываешься сразу, так, а как они подбирали таких актеров? Так, а может быть, здесь они действительно был какой-то монтаж, что они все такого телосложения сразу стали? Ну, в общем, конечно, очень-очень меня впечатлил «Аватар» новый. Я даже вам чуть-чуть приоткрою небольшую занавесу, но не могу, но мне хочется поделиться. В общем, хочу сказать, что в какой-то момент я даже заплакала. Там будет очень грустный момент. Очень грустный, да. И я, в общем, расплакалась прямо в кинотеатре. Но я была такая не одна. Со мной плакал весь ряд. Все девчонки рыдали. На самом деле, да, там так трогательный был момент фильма. Ну все, я больше ничего говорить не буду, а то иначе вот сейчас, как в современном сленге, модно говорить, спойлер, да, расскажу. Поэтому все, все молчу. Я осы енді бір, әрбір фильмнің, қандай фильм болмасын, актер құрамына байланысты. Егер актер өзісін шебер болса, әрбір, мысалға, режиссерларда өзі істерінің майталмандары болатын болса, ол әрине фильмде жоғары деңгейде өзінің нәтижесін көрсететін анық. Және де бұл әрине жаңа жоғарыда айтып өткенде актерлармен барша түсірілім ұжымының жемісі. Егер де осындай бір жоғары деңгейде өтетін болса, ол әрине өз жалғасын табуы заңдылық әрине, келесі жылы шығатын болса, егер де көрерменнің ықыласына
өленетін болса, онда ол өте бір қос қолдап қолдайтын дүние болмақ. Және де Америка осындай бір фантастикалық, фэнтези дейді, солардың шығаратын отаны былай қазіргі қара шаңырақ десек болады. Өйткені көп деген мысалға Marvel, DC дейтін кинолардың сол кейіпкерлерінің қазіргі таңда шығарылып жатырған деңгейі жоғары. Қазірде егер осылай дами беретін болса, олар әрине әлемге бір жаңашылдық алып келеді деп ойлаймыз. Және де енді бір болашақта үміт бар біздің Қазақстанның киносы. Енді фантастика демей қояйық, бір алысқа құлаш ұрмай қояйық, бір жақыннан ғана бір қазақстандық кинолардың деңгейі шамал қазірде өсіп келе жатыр, Құдайға шүкір. Бірақ енді жоғары деңгейде осы бір америкалық шетелдердің фильмдерімен бірге қатарласатын болса, ол әрине бір өте бір керемет дүние болатын еді. Ну, ты знаешь, я вот, кстати, хочу подметить, что, да, вот фантастика, это действительно там уровень, да, снять ее интересно, правильно, чтобы это смотрелось реалистично. Вот, исторический фильм, да, это всегда о том, как правильно, да, вот показать его, да, исторические моменты. Вот, но, тем не менее, вот многие люди относятся несерьезно к комедии, думают, что комедию легко показать. Но на самом деле снять комедию гораздо сложнее. Почему? Сейчас объясню. Все-таки не, вот говорят, что КВН, да, это интеллектуальный юмор. То есть умные люди умеют хорошо шутить. Так и здесь. Чтобы комедия была смешная, там должны быть такие шутки, которые действительно понравятся большинству людей. Это целое искусство. Поэтому хочу сказать, что у вас в Казахстане очень классные комедии, вот именно наши комедии. Они очень крутые, действительно, с таким вот хорошим юмором, такие хорошие моменты. Возьми даже Келинку Сабину. Вот первая особенно часть, как-то вторая мне уже не особо понравилась, а первая часть, да, это вот действительно такой вот из жизни, да, взятый юмор, да? Да, из жизни. И это ценно, что у нас умеют снимать такие комедии, поэтому, когда мне говорят, что комедия, что там комедию снять, вот я всегда говорю, комедию снять намного сложнее, потому что юмор должен быть такой, который понравится всем. Ну, во всяком случае, не легче, чем фантастику снять. Так что вот надо и ходить на наши комедии, они очень интересные. Я, бір сөз бар, күлдіре білу өнер, күлкіге қалып өлім дейді. Сондықтан да күлдіре білудің өзі жаңағындай бір өнер болып табылады, шеберлік. Кез келген адам бір әзілдейм деп әзілдей қойып кино түсіруі өте қиын. Ол үшін сол бір саланың жілігін шағып майын ішу керек. Былай айтқанда сол өз саласының маманы ғана осындай бір жақсы комедиялық көтеріңкі көңіл күй сыйлай алатын болса, тіпті ол әрине өте керемет болады. Және де осындай бір қазіргі таңда жаңа сен айтып кеткендей тек қана комедия түсіре береміз дегеннің өзі бір жаңағы өте орынды айта кеттің. Оның өзі бір өнер, адамды күлдіре білу, адамның көңіл күйін көтеру, ол ең басты міндет болып табылады. Сен теледидардан көрсең де, кинотеатрдан көрсең де, ең алдымен ол бір керемет өнердің бір енді шыңырау биігі демесек те, бір жетегінен жетелеп келе жатқан бір жақсы өнер десек болады. Про комедию, кстати, вот тоже сказала же про настроение, да, все-таки действительно комедия поднимает настроение. Я вот, например, на ужасы не хожу, так как я очень мнительно воспринимаю потом это все, плохо сплю, мне потом будет это везде казаться, вот. А посмотришь комедию вот в кинотеатре, да, например, поднимешь себе настроение, и вроде как уже вот все хорошо, все замечательно, и засыпаешь вот с таким же настроем позитивным. Вообще в мире нужно как можно больше прекрасного, позитивного, веселого. Здесь вот не только речь о комедиях, а вообще, если брать про юмор, да, я вот люблю юмористические программы смотреть. Замечаю, что потом я хожу сама такая веселая, с юмором, да. Но тут у каждого своя. Кто-то любит только КВН смотреть. Да, наш, например. Кто-то смотрит какую-нибудь юмористическую программу, да. Кто-то смотрит комедии. Вот. Ну, сейчас, к счастью, выбор юмористических вещей не маленький. Кто-то любит стендапы. Вот я, например, стендапы не очень люблю. Алсен. Ну, он енді стендап. Стендап ол енді бір тонкий юмор дейді ғой. Өйткені сен мысалға әзілдеуіңді біреу түсінуі мүмкін, біреу түсінбеуі мүмкін, сондықтан да бір мен қатты сүйіп қараймын деп те айта алмаймын, сүймеймін деп те айта алмаймын. Бір егер де орынды айтылған болса, ол әрине адамның көңілін көтеретіндей бір жақсы дүние болады. Жалпы енді көңіл туралы айтып жатсың, көңіл көтеру, жалпы көңілді көтеру
көтере білу адамның, ол адамның жарқын бейнесінің айқын кепілі десе болады. Өйткені адамның көңілін көтере білудің өзі жаңағындай өте бір қатты өнер. Сен мысалға бір әзілмен болсын, немесе бір жақсы сөзімен болсын, бір адамның көңілін көтеретін болсаң, немесе бір мұңайып тұрған адамды, көңілге болмай тұрған адамды бір әзіл арқылы, немесе әзіл айту арқылы жақсы бір көңілін көтеріп демеу беріп жерсең, психологиялық тұрғыда ол әрине сенің еңбегіңнің жаңғаны, сенің бір осы бір қоғамда дейтін десек болады, орның бар екені сені ешкім ұмытпағандығы туралы айта кетуге болады. Бүгін біздің ұмытып бара жатырмыз. Бүгін бізде өте бір керемет күн. Себебі біздің әріптесіміз, режиссерымыз бүгін Аяның туған күні. Ұмытып кете жаздадық бүгін. Әне, көңіл күйде адамның қоғамдағы орны бар дегеннен шығады. Бүгін міне бізде әріптесіміз, осы бір құрметті көрермендер, осы біздің қазіргі сіздердің алдарыңызға шығып, осылай бір жарқырап жүруімізге тек қана біз емес, осы бір ұжым бағдарлама, ұжымы бар десек болады. Оның сыртындағы оператор ағаларымыз, режиссер әріптестеріміз бар. Солардың бірі және бірегейі Аянның, Аян дейтін жігітіміздің туған күні. Жасы 22-ге келіп жатыр. Енді бір жақсы бір тілек болсын, әрдайым денсаулығы мықты болсын дегіміз келеді. Әрдайым осы қуанышта жүре беріп, әрдайым шаңырағына шаттық ұялап, босағасына береке балалап, керегесіне кереметтей бір қуаныш кернесін дегіміз келеді. Туған күн құтты болып, әрдайым ортамызда осылай бір көңілімізді көтеріп, жағдырап жайнап жүре бер дегіміз келеді. Ну, я тогда тоже присоединяюсь к поздравлениям, конечно же, да. И желаю крепкого здоровья, это вот самое важное. И, конечно же, всего самого наилучшего. Вот. Но мы сейчас с вами послушаем музыку, насладимся ею, а после ждем наших любимых гостей. Я осындай керемет көңіл күйден кейін кезекті әуезді әуенге береміз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Сенсіз дара өмір жаңа менде бастаған. Қайғыратын емеспін ғой енді жас бала. Есіміңді жүрегімнен жолып тастағым келеді бірақ жүрегім сұрап өшір алмай санамнан мен бейнеңді мүлде айтшы неге, айтшы неге әр күн өтімде мен неге сен туралы ойлай берем ойлай берем ойлай берем ай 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 сұп-сұлусың сондай неге сондай неге сұп-сұлу мен неге сен туралы ойлай берем Бастан сезім бастан келіп бастағым сенен бастан мұндай сезім берет басқа күн түсінемін біздің гүлді өзім ластадым түсінбедім бірақ менде бар сұрақ айтшы досым неге махаббат осындай бәрі оны қиындатып сүйіп тұрып қосылмай мен де соны түсіне алмай өзімді өзім алдаймын неге қатты қалап тұрып бір көңілмен бола алмаймын жүрсің де естеліктер жіберілмейді түнде келіп түсіме маң қарап күнде көз алдымнан кетсе де көңілден неге кетпей бағана беремін тек сен маған жетпей өшір алмай санамнан мен бейнеңді мүлде айтшы неге айтшы неге әр күні түнде мен неге сен туралы ойлай берем мен неге сен туралы ойлай берем ойлай берем ойлай берем ай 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 сұп-сұлусың сондай неге сондай неге сұп-сұлу
Ал құрметті көрермендер, осындай бір керемет әннен кейін біз өз бағдарламамызға жалғастыратын боламыз. Жаңағы Нәке айтып кеткенде бізде ең үздік көрермендер, ең үздік қонақтар, сол үздік қонақтарымыздың бірі бағдарламамызға келіп қалды. Және де осы кісіні, осы тұлғаны мен әріптесін таныстыратын болады. Сегодня в гостях автор, исполнитель, композитор, очаровательная Наталья Закора. Добро пожаловать, здравствуйте. Здравствуйте, с наступающим вас. Спасибо, вас также. Спасибо. Наталья, вот я все-таки хотела бы для начала услышать историю, как вы вообще пришли в мир музыки. Наверное, с самого детства это такая смешная история, все спрашивают, я всегда одно и то же рассказываю. То есть, когда дарили разные игрушки, допустим, какие-то музыкальные, я их осваивала очень сильно, активно, и их быстро у меня забирали родители. То есть это происходило буквально мгновенно. Я поиграла, и вдруг ее нет. Я говорю, а куда надевалась? Они говорят, ну все, мы подарили другому ребенку. Я так разочаровалась. В итоге я нашла себе... Раньше же собирали бутылки, было такое время, сдавали. Я уже на бутылках играла, то есть мне хоть что, да, и, в общем-то, было так как-то весело, наверное, за этим наблюдать. У соседей было фортепиано тоже, которое пыталась освоить. В смысле, вы к соседям приходили еще играть? Да, ну когда. У нас были соседи, которые за мной присматривали. И они позволяли мне поначалу играть на фортепиано, потом быстро запретили. Тоже я не поняла, почему. Видимо, но... слишком активно вы играли. Видимо, я пыталась уже тогда подбирать, не понимая нот, ничего. Но вот первая песня «Пусть бегут неуклюже» — это вот пластинки сами, такие, помните, если были. И все это вот как-то, не знаю, наверное, так было задумано, чтобы я уже любила музыку с самого раннего детства. Ну, то есть родители, никто не был связан с этой сферой? Ну, отец был связан. Дедушка очень красиво пел. Отец играл на инструментах, тоже пел, писал стихи. То есть все-таки у кого-то есть творческая жилка. Было такое, да. А потом вы вот в каком-то моменте уже решили прям поступать, да, что-то вот с музыкой связано? Дело в том, что я всегда мечтала поступать. Ну, я же маленькая была, я не знала, как это делать. Это сейчас как-то, да, вот уже дети, может быть, интернет могут зайти посмотреть. А я тогда даже не знала, что есть музыкальная школа. И просто удивительным образом, гуляя на улице однажды, подошла женщина к нам и говорит: вы, девочки, не хотите в музыкальную школу поступить? Мы не поняли, это было мне, по-моему, 8 лет. И она говорит: а вот смотрите, какой замечательный инструмент. Достает домру, русская народная домра. Вот я закончила, кстати, этот инструмент музыкальный. Не дозакончила. Вот, а я его все-таки закончила, потому что она настолько хорошо вот преподнесла, да, реклама, что называется, да, хорошая была. И я влюбилась в этот инструмент, влюбилась в этого человека, в Ольгу Дмитриевну. И мы с ней прошли долгий путь конкурсов всех, которые были у нас в Казахстане на тот момент. И все они были мною выиграны. Это было очень такой путь становления, да, вот такой, как музыканта меня. Благодаря ей, Лазухина Ольга Дмитриевна. Угу. А потом, вот я знаю, что вы играете не только на гитаре, да? Да. Ну, еще какой-то у вас инструмент? Фортепиано, гитара, вот домра как раз русская народная. Ну, пока что все. А вот, смотрите, на домре, я сама вот сколько помню, там есть трех- и четырехструнная, да? Три. Да, три, четыре, даже есть. У кого-то, да, украинская вариант. Да, домра, вот у меня было четыре, да. И вот как вы пришли к гитаре? Это же разные немножко инструменты, да. Играть же по-разному на них. Ну, это уже была тяга такая непреодолимая. Я даже не знаю, откуда она взялась у меня. И я говорила Ольге Дмитриевне: научите меня, пожалуйста, ведь вы тоже учите и тоже хорошо играете. Она, ну, очень как-то мягко так обходила эту тему, понимая, видимо, что если научит меня, то я уже не оторвусь от этого инструмента. И пока я не прошла все конкурсы, она мне так и не показала ни одного аккорда. Но благо есть друзья во дворе, которые уже в лавочке там играли. 2-3 аккорда у них. Дальше пошла к другому учителю нашему, который был в музыкальной школе, да, Сергей Александрович Заберезников, у него несколько уроков взяла. И вот так вот по чуть-чуть у всех, и все, в итоге я уже не расстаюсь с этим инструментом много лет. С 13 лет мне подарили гитару, вот я. А когда вы написали свою первую песню, и вообще как пришла в голову идея написать песню? В 13 лет, как появилась гитара, сразу и песня появилась. То есть долго ждать не пришлось. Ну, у нас как-то во дворе с подружкой так было интересно, и такие игры были. Мы писали стихи с ней на двоих. То есть игры, написать стихи. И у нас были такие постановки новогодние, что-то еще. То есть мы постоянно тренировались. И нам даже дедушка мой не поверил. Говорит: вы не могли в 8 лет корявым своим почерком такие классные написать стихи. Ну, нам было это так приятно. Да, прям мы целую сценку разыграли там новогоднюю какую-то.
И в итоге, конечно же, мне захотелось, вот что самое ценное, да, мне кажется, не просто петь, не просто играть, а еще и самому что-то сочинить. И вот в 13 лет родилась песня о любви, которую я показала своим друзьям, и они тоже не поверили, что это моя песня сначала. Потом все хором влюбились в эту песню, то есть такой был хит своего рода, но я его, к сожалению, сегодня не помню уже. О, надо вот. Же. То есть вот вы тогда исполнили и как будто пела куда-то на полочку. Потом прошло время, я посчитала, что это стихи не такие уж и интересные, не такие достойные, в принципе. Не помню до сих пор. Наталья, вот у меня такой вопрос. Уже так вы уже, ведь уже преподаете, правильно, да, насколько да. я знаю? А вот хотелось бы услышать ваше мнение о медиаторе. Медиатор же, да, правильная штучка? Да. Некоторые играют на гитаре без медиатора, а некоторые с медиатором. В чем разница и как правильнее? Ну, разница, наверное, в звуке, в первую очередь, потому что звук с медиатором более яркий, более интересный, может быть, да, для каких-то произведений. А в целом, смотря какая гитара. Чаще всего медиатор применяется на акустической гитаре, там, где металлические струны, но вот в силу того, что, может быть, там появляется абсолютно другое звучание, более насыщенное. Но я и на этих струнах на классической гитаре умудряюсь играть. На самом деле это просто прием, который позволяет ритмический рисунок, да, делать как-то интереснее, еще что-то. И мне, например, что с медиатором хорошо, что без него. То есть, ну, принципе, я правильно поняла, что медиатор все-таки немножко больше дает возможности? Он нет, не дает. Он просто другие приемы позволяет сыграть. А-а-а. Наоборот, ведь если мы играем перебором пальцами, да, перебор, то это намного интереснее, чем медиатором. Хотя и медиатором тоже можно перебор играть. Там уже будет другой немножко вид. По-другому. Да. А, такой вопрос. Вот у вас есть ваш, кажется, фестиваль Article. Да, да, можно его уже и фестивалем назвать. Я да. его так называю, потому что знаю, что в одном месте собираются все творческие поющие люди. Между прочим, это я тебе намекаю, что надо сходить на концерт. Не только поющие. Сидеть вверху. Все. Это актеры, музыканты, танцоры, скульпторы, художники. В общем-то, такая, ну, можно сказать, богемная. Да? Творческая очень... коллаборация. Да, да, очень много интересных людей в одном месте. В чем суть? Все приходят, и каждый показывает себя как артиста или показывает какие-то свои новые номера. И обязательно ли это что-то авторское, или люди могут приходить там, не знаю, там уже... Ну, кавера, да, например, исполнить. Ну вот, к сожалению, кавера у нас, вот мы как раз специальный формат сделали для тех, кто не может себя нигде проявить, потому что авторская нигде вообще никому не интересна, к сожалению, зачастую. Ну да, у нас... Да, и поэтому эта площадка именно для авторов. Вот те, то кто... есть, опять же, эти же актеры что-то свое показывают, да, придуманное. То есть они делают либо свою какую-то заготовленную вещь, либо, может быть, специально под этот формат они подготавливают номера. Вот как было недавно, Татьяна Захарченко, она сделала с парнем, они сделали вот абсолютно с нуля номер именно для этого нашего выпуска. Поэтому это все готовится вот за месяц, там за неделю-две люди собираются. Мы даже можем, допустим, предоставить свои услуги. Вот я, допустим, кому-то подыграть могу, Катя скрипачка тоже. То есть стихи мы обрамляем музыкой. Или, допустим, танец какой-то мы тоже можем подыграть. То есть вот такое все. Соединяем такие частички, да, которые, может быть, невозможно было бы представить, а мы раз и делаем такое что-то необычное. Интересно, почему у нас так не воспринимают авторские песни? Да, вот есть такое у нас действительно. Вот, кстати, это, наверное, все-таки неправильно. Мы так думаем, что их не воспринимают. Судя по тому, как люди реагируют на творчество, которое приходит к нам, да, это публика, которая постоянно ходит, приводит новых людей. И судя по моим концертам, которые были в этом году, да, то я, наверное, думаю, что, наверное, уже любят. У нас. Все-таки уже мы постепенно меняем, да, да? Да. Ну и люди, может быть, и есть те, которые любят, но они не знают, что есть такие проекты, что есть возможность прийти и послушать. Потому что люди привыкают просто фоном, да, музыку воспринимать, но не вслушиваться в слова. Угу. А ведь слова, наверное, более важны, да, иной раз, чем просто музыка. Поэтому там, где нужно слушать, уметь, и люди туда ходят, это вот все к нам. Это Article, это вот все наши проекты. Я сразу представляю, обычно же, как мы слушаем, да, действительно, музыку, а так, тут что-то играет, да, и да. играет, там, неважно, а какой музыка сенс. Другие идут. Да, да, да. Идем, ну, включили, играем. Да. да. Ну, Наталья, мы с вами продолжим, да, беседу через несколько минут, друзья, не переключайтесь, у нас еще впереди будет что-то музыкальное, и самое время как раз-таки послушать и вникнуть в слова. Арнам за нас, Таманздар.
Сәлем, достар! Эфирде жұлдызбен жаттығу. Және бүгінгі менің қонағым тоғыз құмалақ шебері Аружан. Менің оң жағымда тағы бір ару бар. Ол тоғыз құмалақ ойыны бойынша спорт шеберіне үміткер. Забира, сәлем! Сәлемет! Көрермендер, келесі жаттығуларды мен сіздерге көрсетемін. Сол аяғымызды бүгіп, тіземізді 90 градус ұстаймыз. Керемет, денелерімді тік ұстандар. Дем аламыз. Дем шығарған кезде сол аяғымызға еңкейеміз. Құрметті көрермендер, қыздар, жалпы дененің иілгіштігі бүкіл ағзамызға өте пайдалы. Керемет, денемізді жоғары көтеріп, сол қолымызды жоғары созамыз. Дем аламыз, дем шығарған кезде аяғымызға қарай созыламыз. Аружан, оң қолымен алға қарай созыл. Дем аламыз. Керемет, денемізді көтереміз. Сол аяғымызды алға қарай созамыз. Құрметті көрермендер, келесі жаттығу жалпы омыртқа жотасының иілгіштігіне өте пайдалы. Оң аяғымызды созып, тіземізді жоғары қарай көтереміз. Сол қолымызбен оң аяғымызды құшақтап, артқа қараймыз. Қыздар, осы қалыпта ішімізбен дем аламыз. Дем алып, дем шығарамыз. Керемет, 10 секунд өтті, басқа жақ. Денемізді тік ұстауға тұрсамыз. Аружан, керемет. Осы қалыпта 10 секунд ұстаймыз. Және бастапқы қалыпқа келеміз. Қыздар, көрермендер, енді біз бастапқы қалыпымызды өзгертеміз. Екі аяғымызды солға қойып, қолдарымызбен аяғымызды құшақтап, денемізді бүгіп, дем шығарамыз. Бір, екі, үш, төрт. Денемізді тік ұстап, дем аламыз. Бір, екі, үш, төрт. Артқа. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Жаттығуларды керемет көңілкемен аяқтадық. Сіздермен бірге болған тоғыз құмалақ спорт шеберлері Аружан және Забира. Құрметті көрермендер, сау болыңыздар! Но мы продолжаем говорить о прекрасном, конечно же, о музыке. Наталья, ну вот самое время послушать, насладиться прекрасным. Что сегодня поем? Песня называется «Мне показалось». Почему-то она очень нравится людям. Какое-то вот в ней что-то волшебное есть, наверное. Хотя это просто, вот, знаете, песня о том, как женщинам что-то кажется. Я хочу добавить нашим телезрителям, это же ваша авторская песня. Да. Вот, да, что вы ее сами написали, и музыку, и слова. Да. Может, окажешься непрочитанной книгой, недописанной сказкой моей мечты. Может быть, останешься просто рядом, может, останешься ты. Но сейчас я тебя отпускаю, ты в грезах моих был со мной. Легким облаком в небе растает все то, что казалось судьбой. Мне показалось, что ты всегда со мной рядом. Мне показалось, что ты касаешься взглядом. Мне показалось, что ты зовешь меня сердцем. Да мне показалось, что я могу отогреться тобой. Мне показалось, что мы с тобой друг для друга. Мне показалось, что мы прошиты упруго. Мне показалось, тобою не надышаться. Мне показалось, что можно просто остаться с тобой.
из плена, мы новых себя обретем. Ну а сейчас я тебя отпускаю, от сердца теряю ключи. Там в параллельной вселенной я знаю, два сердца звучат в ночи. А здесь мне показалось, что ты всегда со мной рядом. Мне показалось, что ты касаешься взглядом. Мне показалось, что ты зовешь меня сердцем. Мне показалось, что я могу отогреться тобой. Мне показалось. Тобою не надышаться. Мне показалось, что можно просто остаться с тобой. Да, показалось, что можно просто остаться. Просто остаться. Две души пространство создает вероятности, чтобы однажды перекрестком судеб нам мимо уже не пройти. Сколько возможностей не ослабить объятия и в свободе научиться любить. Сколько есть шансов потерять и остаться, но вновь все в любви сохранить. А ведь мне не казалось, что ты всегда со мной рядом. Да, так оказалось, что ты касаешься взглядом. Да, оказалось, что ты зовешь меня сердцем. И оказалось, что я могу отогреться тобой. Мне не казалось, что мы с тобой друг для друга. Так оказалось, что мы прошиты упруго. Да, оказалось, тобою не надышаться. Можно просто остаться с тобой. Да, оказалось, что можно просто остаться. Просто остаться с тобой. Просто остаться с тобой. Керемет бүгін мені өте бір көңілгеге эмоцияға еріп келетін күн болып отыр негізі бағдарламамыз өте бір жоғары деңгейде. Да, так вот действительно эмоционально так передается вот это вот, знаете, ощущение волшебства этой песни, хотя не сказать, да, что у нас такая позитивная, она ведь да. такая, да, вот все-таки показала. На грани, да, на вот, грани. Да, я сразу представила эту девушку, которая вот показалась, которая именно о любви, да, я так понимаю, что она понадеялась о любви. Да, да, надеялась на что-то, может быть, думала, но не знала точно, а в итоге оказалось, что все нормально. Все нормально, да. все-таки все хорошо. Все было хорошо. Да. Замечательно. Наталья, ну вот скоро Новый год. Какие у вас планы? Возможно, какие-нибудь мероприятия, да, где-то можно будет вас посмотреть? Это первый вопрос. И вопрос сразу второй наводящий. Где будете отмечать Новый год? Может быть, у вас какая-нибудь традиция есть своя? Ну, первое, что хочется сказать, что наш проект «Art&Co» совместно с «Kirsten News» хотим сделать квартирник. То есть те, кто не попал к нам на мероприятие, которое было вот не так давно, 11 декабря, смогут посетить это мероприятие, будучи уже в другом месте. Объявление тоже можно будет в интернете найти. И это будет, скорее всего, на следующей неделе, то есть совсем рядом. Мы будем отмечать и онлайн в эфире, и люди смогут прийти послушать. Потому что, ну, мне кажется, все-таки новогоднее – это что-то должно быть особенное, да? То есть приготовить определенные песни, определенные стихи, то есть создать это настроение, которая, может быть, да, в этих буднях еще не совсем у всех проснулась. Но люблю я Новый год отмечать, конечно, в кругу семьи, в кругу дорогих мне близких людей. И с прошлого года, буквально вот в прошлом году, появилась традиция в храме в нашем православном в 12 часов ночи встречать Новый год. Ух ты! И мы, так как мы живем совсем рядом, мы приходим, встречаем его там, будучи уже с знакомыми с людьми, которые там. У нас есть еще такой клуб или
можно сказать, общество, да, православная молодежь, клуб. Скорее. И вот мы вместе с этими ребятами отмечаем, там сидим, общаемся и уже домой идем. То есть это такая новая традиция, но мне кажется, это потрясающе, потому что у нас сейчас у православных идет пост рождественский. И для тех, кто, конечно же, яствами такими не может их позволить себе, вот как раз такой вариант очень хорошо можно встретить. И мы с дочкой вот сейчас так именно и отмечаем его. Интересно. Далее, я знаю, что у вас есть еще какая-то песня. Есть еще одна песня. Да, у нас как раз не так много времени, а услышать хотелось бы, да. Песня называется «Зажигаю свет» или «Невесомость». Ух ты. Одного тебя на земле обнять, побегут опять вереницы дни, и не сможет никто в том нам помешать, что с тобой однажды оставшиеся дни мы не сможем объятий своих разжать. Я для тебя зажигаю свет, я для тебя горю огнем, чтобы этим теплом ты был согрет на пути. Для тебя зажигаю свет, я для тебя горю огнем, чтобы в этой любви навсегда мы были вдвоем, чтобы в этой любви навсегда. Может быть, в этот день посреди толпы разглядеть ты сумеешь мое лицо. Мы глазами сердца пока слепы, только души давно сплетены в кольцо. Я к тебе иду, всей душой стремлюсь, через терни сомнений, иллюзий, снов. Потерять тебя больше не боюсь, невозможно, любя, потерять любовь. Я для тебя зажигаю свет, я для тебя горю огнем, чтобы этим теплом ты был согрет на пути своем. Я для тебя зажигаю свет, я для тебя горю огнем, чтобы в этой любви навсегда мы были вдвоем, чтобы в этой любви навсегда. Вам не нужна подтанцовка, как нужно назвать-то? Группа поддержки там. Ритм-секция. Вот. Вам не нужна ритм-секция. Мы вот сейчас хорошо отбивали, все, идем. Маракасики. Наталья, спасибо вам большое. Вы знаете, у нас есть такая традиция. Мы всегда говорим пожелания нашим телезрителям. От вас тоже хочется услышать как раз в преддверии праздников что-нибудь теплое, новогоднее, душевное. Хочется пожелать, чтобы в людях не гас огонечек надежды, любви и такого чего-то, знаете, на волшебство нужно надеяться. Ну, конечно, самому быть, да, достойным, чтобы эти чудеса приходили в жизнь. Но все-таки нужно в себе хранить вот этот свет, еще из детства, в который у нас был заложен. И пусть он вас ведет по своему пути, только слушайте свое сердце. Наталья, спасибо вам, творческих успехов, благодарных зрителей и всего самого наилучшего. Осы келіп уақыт бөлгеніңізге көптеген рахмет. Осындай бір қаламызда осындай дарынды жандардың бар екеніне өте қатты қуантады. Әрі қарай дами беріңіз дегім келеді. Ал енді құрметті көрермендер, өкінішке орай біздің уақытымызда өз мәресіне жетіп қалды. Сондықтан да біз сіздермен қоштаспаймыз, тек қана келесі кездескенше дейміз. Ну, мы с вами прощаемся. До новых встреч. Сау болыңыздар.
жарсыз дүния мазам далшын. Мазалайтын саған деген шыр бар менде. Сені сүйген құпиялы сыр бар менде. Мазасыз дүния, ай мазам далшын.